Бастық бірақарнау жұмысын жалғастырады. Студияда Марал Байғыра, қайырлы таң. Алдымен аңдатпа. Елдегі жылу желілерінің 66% тозған, оны жаңғыртуға 2 триллион теңге керек. Ұлыбритания тұрғындары бас көтерді. Олар жалақыларының өсуін және еңбек шарттарының жақсартылуын сұрайды. Мал бар, малшы жоқ. Қостанай облысында биыл 4 сүт фермасы іске қосылды. Жастарды ауылға тарту үшін қайтпек керек. Өскеменде рекордтық мөлшерде қар түсті. 30 сағат бойы үздіксіз жауған қардың қалыңдығы 0,5 метрден асады. Табиғаттың тосын мінезіне байланысты өңірде жолдар жабылып, оқушылар қашықтықтан оқуға көшті. Ал коммуналдық қызметкерлер ағұлпаны тазалап бітер емес. Мұндай қар 6 жылдан бері жаумаған екен. Қаланы тазалауға 200-ден астам маман жұмылдырылды. Таңертең желге 207 автобус шықты. Елдегі жылу желілерін ауыстыруға және жөндеуге шамамен 2 триллион теңге қажет. Ал оларды 15 жылда кезең-кезеңмен жаңғыртуға болады. Мұны индустрия министрлігінің басшысы Қайырбек Өскенбаев мәлімдеді. Жалпы елдегі жылу электроорталықтары 66%-ке тозған. Кейбір қалалардағы жағдай тіптен нашар. Әсіресе Шығыс Қазақстан облысының Риддер және Шемонайха қалаларында жылумен жабдықтау желілерінің жағдайы алаңдатады. Жылыту маусымы басталғалы еліміз бойынша 26 техногендік апат болды. Ақпарат Финпром сайтынан алды. Жетісу, Қарағанды және Павлодар облыстарында, сондай Астана мен Алматыда, Ақмола және Алматы облыстарындағы жылу қазандықтары 11 рет істен шыққан. Сумен жабдықтау желілерінде 13 апат тіркелген. Елімізде әскери полиция өкілеттілігі кеңейтілуі мүмкін. Заң жобасын мәжілісте қорғаныс министрінің орынбасары Сұлтан Қамаладдинов ұсынды. Мәселен, құжат авторлары қызметкер сөзін ауыстыру қажеттігін айтты. Алайда депутаттар заң жобасын сынның астына алды. Олардың айтуынша, бұл қазіргі заңның көшірмесі. Мәжілісмендер әскери полиция органдарының қызметі шашыраңқы, алдына нақты міндеттерді қоя алмайды және заң жобасында азаматтық қоғаммен өзара байланыс тәртібі көрсетілмеген деп сынады. Депутат Аманғали Бердалин құжат мәтінін қарапайым адамға түсіну қиын екенін айтты. Также не выдержит никакой критики. Заң жобасындағы нормаларды жеткізу стилінің сапасы сын көтермейді. Мәселен, 11-ші баптың 14-ші тармағында әскерилерді гауптвахтада ұстау тәртібі туралы жазылған. Гауптвахтаның не екенін көпшілік білмейді. Мұны қарапаймадан бірден түсіне қоймайды. Әскери полиция қызметін зерделей келе, қамаудағы әскерилерді күзету және ұстау міндеттемелері жөнінде жазылғанын кейін түсіндік. Заң жобасын авторлары сауатты дайындай алмаған. Қазақстанның халықаралық агрохабқа айналу әлеуеті бар. Азық түлік қауіпсіздігі жөніндегі ислам ұйымының бас директоры Ерлан Байдәулет осылай деп мәлімдеді. Оның айтуынша, халықаралық бірлестік елдегі көптеген агро жобаны қолдауға дайын. Мәселен, биыл Қазақстанда қой шаруашылығы қорын құру жоспарда бар. Бұл бастама ислам ынтымақтастығы ұйымына мүше елдер арасында ет өнімдерін қосымша құн салығынсыз экспорттауға бағытталған. Егер елімізде бұл жоба сәтті жүзеге асса, осындай қорды басқа мемлекет де ұйымдастыру көзделген. Бізге бірнеше үлкен ірі қой етімен айналысатын компаниялар келді. Ғалымдарды шақырып жатырмыз. Өзіңіз білетініздей кезінде институт овцеводства деген жұмысын атқаратын. Соны қайтадан ол жұмысын бастап жатыр. Біздің ойымызша келесі жылы біз ең бірінші немізді, экспортымызды осы қой етінен бастаймыз. Қазіргі түріде үш елмен жұмыс істеп жатырмыз. Катар елімен, Біріккен Араб Әмиратпен және Сауд Арабиямен. Біздің ойымызша бұл жұмыстар келесі жылдың аяғына таман өте жақсы нәтижелі болуы тиіс. Қостанай облысында биыл 4 тауарлы сүт фермасы ашылды. Оның біреуі Ұзынкөл ауданының Новопокров ауылында. Заманауи құралдармен жабдықталған фермада 500 сауынды сиыр бар. Әлі де көбейтуге болады. Тек малды бағып күтетін маман тапшы. Жаңа ферманың жағдайымен танысып қайтқан тілшіміздің репортажы.
Инвестициялық бағдарлама бойынша бұл облыста жүзеге асқан ірі жобалардың бірі осы Тойсай тауарлы сүт фермасы. Оны бастан аяқ салып шығу үшін 850 миллион теңге жұмсалған. В рамках данного проекта осы жоба аясында аумағы 3000 шаршы метр екі өндірістік нысан тұрғызылды. Сонда яқы жылы өткілмен байланысқан сауын цехы салынды. Ол жерде бірден 32 бас саулады. Барлық жұмыс автоматтандырылған. Қазір мұнда күніне 2 мезгіл 400 бас сиыр сауылып, 8 тонна сүт алынады. Бар жұмысты 2 сауыншы ғана атқарады. Бәрі компьютермен көрсетіп отырады. Аурулары сүті ассимилияға баратын малдарды көрсетеді. Қазір 500 малымыз бар ғой, жоспарымызда енді 700-ге апарамыз деп ойымыз бар. Биыл бұл шаруашылық Эстониядан 198 бас асыл тұқымды сүтті сиырлар сатып әкелген. Қазір мұндағы бір ғана түйткіл ол малды бағып күтетін мамандардың тапшылығы. Жоғары жалақы тағайындап үй-жаймен қамтамасыз етсе де ауылға жастардың келгісі жоқ дейді шаруашылық басшысы. Егер мал шаруашылығын ет сүт өндірісін дамытқымыз келсе, болашақ мамандар ветеринарлық зоотехникалық факультеттерде тегін оқытылуы керек. Бірақ университетті бітірген соң 5 жыл шаруашылықта жұмыс істеуге міндеттелуі шарт. Оған келіспесе, оқу ақысын қайтаруы қажет. Қазіргі қаржылай ынталандырудың басқа да көмек қолдаудың нәтижесі шамалы. Қазір облыста 60 тауарлы сүт фермасы бар. Соның 12-сі 400-ден астам сауынды сүйір ұстайтын ірі шаруашылықтар. Ал сүт өндірісін алдағы 2 жылда 20%-ке көтеру мақсаты тұр. Мағауия Қалиев, Сергей Трахтенберг, Қостанай облысы, Хабар 24. Енді Сенат өңірлердің мүддесін қорғап, мәселесін көтеретін негізгі институт болады. Жоғарғы палата аймақтардағы түйткілді проблемаларды шешіп, ірі жобалардың жүзеге асырылуына басымдық береді. Бұл туралы Сенат төрағасы Мәулен Әшімбаев бетпе-бет бағдарламасы кезінде айтты. Алдағы жылы қаңтардың 14-ті күні Сенат сайлау өтеді. Оған өңірлер және 3 мегаполистен 20 сенатор сайланады. Одан соң мәжіліс пен мәслихаттар сайлауы бірінші жарты жылдық ішінде ұйымдастырылады. Нәтижесінде жаңа адамдар келіп, тың бастамалар мен парламент жұмысына серпін береді деген үміт бар. Үкіметтің алдына облыстардағы облыстардың дамуына қатысты сұрақтарды көтеретін негізгі институт, енді сенат болады деп енді сөйтіп өзіміз жұмыстарды бастап жатырмыз. Енді осы уақыттарда нақты нәтижелер көрсетеміз деп ойлаймын. Жақсы. Өйткені енді өңірлер дамымай, мемлекетімізді дамыту мүмкін емес, ол түсінікті. Сол себепті біз енді осына реформалардың аясында, парламенттің жаңғыру аясында, сенаттың енді осындай жұмысында да өзгерістер болып отыр. Арт спорт жобасын іске асыруға арналған ереже әу бастан атамекен ұлттық палатасымен келісілмеген. Және онда жемқорлықтың алдын алатын бірде-бір тетік жоқ. Тексер жүргізген бас прокуратура осында спорттық секция мен үйірмелер жұмысын ұйымдастыруда да талай былық танықтаған. Тақырыпты Бақыт Топтаева анығында айдарында жалғасын. Жеткіншектерімізді жетілдіреді деген арт спорт бағдарламасы жемқорлықтың ордасына айналды. Тағы да бюджеттің қомақты қаржысына қол сұғылды. 6000-ға жуық бала үйірме мен спорт секцияларына қағаз жүзінде ғана тіркелген, ал іс жүзінде ешқайда қатыспаған. Көп үміт күттірген бағдарлама неге былыққа батты? Бүгін арт спортқа қатысты тексерудің қорытындысына үңілмекпіз. Армыстар студияда Бақыт Топтаева. 500 мыңнан астам бала шығармашылық үйірмелер мен спорт секциясына тегін қатысуға мүмкіндік алды. Осының есебінен 25 мыңнан астам жаттықтырушы мен педагог жұмыспен қамтылды. Бұл арт спорт бағдарламасының бір жылда қол жеткізген жетістігі. Президент тапсырмасынан кейін мәдениет және спорт министрлігі қолға алған игі жоба жанжалдан көз ашпады. Бюджеттің қомақты қаржысы шенеуніктерге батпан құйрықтай көрінді. Бас прокуратура жүргізген тексерістің нәтижесінде қаражатты жымқыру, пара беру мен пара алу дерегі бойынша 18 сотқа дейінгі тергеу басталды. 16 лауазым тұлға тәртіптік жауапқа тартылды. 94 бизнес субъектінің құқығы қорғалды. 50 жалға беру келісім шарты бұзылды. Тексеру барысында үйірмелер мен секцияларға қатысты деп жалған рәсімдеу арқылы 1 миллиард теңгеден астам бюджет қаражатын жымқыру фактілері анықталды. Кейбір өңірлерде балаларды оқыту мен біліктілігі жоқ, жынысы қол сұғушылық үшін сотталған, жөзекшілікпен айналысу үшін притондарды ұйымдастырған адамдар айналысқан. Бағдарлама іске қосылысымен облыстардағы құзырлы органдар бюджеттің игерілуін қадағалауға кіріскен. Содан болар әр аймаққа қатысты тексеріс қорытындысы әрқилы.
Мәселен, Алматы қаласы бойынша ревизиялық комиссия төрағасы Алтай Бердіқұлов 2,5 миллиард теңге жалған қызмет көрсетушілерге бағытталған аңғартқан еді. Дәлірек айтсақ, 18 мың ваучер Алматыда тұрмайтын балаларға бөлінген, тағы 2,5 мыңы жалған жеке сәйкестендіру нөмірі бойынша үлестірілді. 150 ваучер жасы 4-ке жетпеген балалардың атына жаздырылды. Осы сияқты артспортқа деп бөлінген ақшаны жымқыру деректері бір қатар облыста тіркелген. Артспорт Қазақстан Республикалық қоғамдық бірлестігінің президиум төрағасы қаржының қалай қолды болғанын түсіндіріп берді. Менің түсінігімше, жергілікті атқарушы органдардың басшылары ешкім тексермейді, мораторий қой деп, еншілес болатын компаниялар ашқан. Сөйтіп, балалардың үйірмелеріне деп бөлінген ақшаны жымқырған. Спорт, мәдениет басқармаларының қолында спорттық секциялар мен оған қатысатын балалар туралы мәліметтер қоры бар емес пе? Міне соларды тіркеп, қаржыны қолды қылған. Қуат Ерғалиевтің айтуынша, арада спорт залдарын жалға алып, адал қызмет көрсетуге ниеттенген кәсіпкерлер зардап шекті. Астана қаласы бойынша осындай 25 микрокәсіп субъектісі банкротқа ұшыраған. Тағы 60-ы күйреудің азағы алдында. Үйірмелер мен спорттық секция ұйымдастырамыз деп қиын жағдайға тап болғандар еліміздің барлық аймағында кездеседі. Түйінді түйткіл қалай шешіледі, әзірге белгісіз. Спорт үйірмесіне 5-6 жастан бастап қатыстыру ережесі неліктен кейін 9-11 жасқа дейін деп өзгерді. Сарапшыларды осы жағы да ойландырып отыр. Сондай-ақ қосымша білім беру жүйесіндегі үйірмелер мен секциялар жайлы ұмытпағанымыз жөн. Бұл жүйені де цифрлық интеграциядан өткізуіміз керек. Артспорт платформасы тәрізді ашық, яғни нақты қай ұйымға қанша бала тіркелгені, ата-аналардың үйірмеге қатысқанын растауы сияқты бәрі-бәрі көрініп тұрғаны абзал. Бүгінде денсаулық сақтау, әлеуметтік қызметтер мен білім беру салаларындағы бұл үрдіс әлі толық іске аспаған. Осының бәрін цифрландырсақ, салық төлеушілердің әр тиыны қайда жұмсалғанын бақылау оңайға түсіреді. Анығында артспортты іске асырудың талабы да бақылауда күшейтіледі. Енді бір балаға бір ваучерден ғана тиеді. Санитарлық талаптар да бұдан былай қатаң болмақ. Бүгінге осы, аман сау болыңыздар. Хабарымызда жаһан жаңалықтарымен жалғастырсақ. Франция мен Марокко ойыннан кейін Париж бен өзге француз қалаларында жаппай тәртіпсіздіктер болды. Франция құрамасына жеңіліп қалғанына шуланған Марокко жанкүйерлері шаһар көшелеріне шығып ойран салды. Мароккалық фанаттар қоқыс жәшіктерін жағып дүкендердің есік терезелерін шақты. Полиция оларды тыныштандыру үшін су шашып көзді жасаурататын газ қолданды. Жапа шеккендер туралы ақпар жоқ. Билік шаһарда тәртіпті қамтамасыз ету үшін алдын ала 10 мың полицейді жұмылдырылған. Ал Франция құрамасының жанкүйерлері керісінше тойлатып жатыр. Олары ойын аяқтала салысымен Елисей алаңына жиналып отшашулар жағып көліктермен жүріп қаланы азан-қазан қылды. Бұл керемет. Франция екінші рет әлем чемпионатының финалына шығып отыр. Жаттықтырушы Дидье Дешам нағыз қаһарман. Мен бірінші голдан кейін біраз алаңдаған едім. Алғашқы тайм тартысты болды. Тек екінші кезеңде екінші гол соққаннан кейін көңілім орнына түсті. Мен Мароккоға жақтасқан едім, сондықтан көңілім түсіп қалды. Менің ойымша олар француздарға қарағанда жақсы ойнады. Қытайда қарт кісілер коронавирусқа қарсы вакцинаның екінші дозасын салдырып жатыр. Бұл биліктің індетпен күрес шараларын жеңілдету саясатының бір бөлігі, бірақ елде эпидахуал өршіп тұр. Алдағы үш ай ішінде жағдай одан бетер ушығады деген күдік бар. Тақырыпты тілшіміз тарқатсын. Бейжин көшелерінде жүрген адам аз, сауда орталықтарында да кісі көп емес. Өткен аптада Қытайда шектеу шаралары жеңілдетілді. Сөйтіп тұрғындар енді ПТР-тест тапсыруға міндеттелмейді. Науқастарға ауруханада жатпай-ақ үйден емделуге рұқсат етілді. Бірақ қазір вирус жұқтырғандар көп. Сондықтан тұрғындар сақтықта қорлық жоқ деп қоғамдық орындарға көп бармайтын болған.
Жағдай әлі күрделі. Қазір көбі ауырып жатыр. Вирусты кез келген жерде жұқтырып алуға болады. Меніңше эпидемиологиялық ахуал айтарлықта жақсарған. Қаладағы жағдай тұрақты, таныстарының арасында вирус жұқтырғандар аз. Бұрын ковид жұқтырғандар мен олардың жақындарын бірін қалдырмай карантинге жіберетін. Қазір ондай қатаң талап жоқ. Бірақ эпидемиологиялық ахуал ушығып тұр. Аурухана мен дәріхана алдында кезек күткен адам көп. Қабылдау бөлімдерінің санын 3 есе арттырдық. Олардың дені күні-түні жұмыс істеп тұр. Бүгінде клиникаларымыз науқастарды қабылдаумен қатар онлайн қызметте көрсетеді. Қазір 167 емхананың дәрігерлері интернет арқылы диагноз қойып, сырқаттанғандарды емдеп жатыр. Бейжіңде демалыс күндері медициналық көмекке жүгінгендер саны 16 есе артты. Сарапшылар сұмдықтың бәрі алда екенін айтады. Олар 3 ай ішінде эпидахуал жақсара қоймайды дейді. Көктемге таман вирусты тұрғындардың 60% жұқтырады деген күдік бар. Қытайлықтар тек келер жылдың жазында ғана қалыпты өмірге қайта оралуы мүмкін. Ал әзірге қарт кісілер вакцинаның екінші бустерлік дозасын салдыра алады. Бірақ ол үшін біріншісін қабылдағаннан кейін кемі жарты жыл өту керек. Қазір шығысымыздағы көрші елде 13 екпені қолдануға рұқсат етілген. Жұлдыз Атагелдиева, Ботагөз Сырғабаева, Хабар 24. COVID-19 келесі жылдан бастап бәсеңдейді. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының басшысы осылай деп мәлімдеді. Коронавирустан 6 миллион 600 мыңнан астам адам көз жұмған. Ұйым өкілдері әлемде әлі көптеген адамдар вакцина салдырмаған, осы бағытта қыруар жұмыс күтіп тұрғанын айтты. Last week, less than 10,000 people lost their lives. Өткен аптаның өзінде біз 10 мың адамнан айырылдық. Бұл өте көп. Адамдардың өмірін құтқару үшін көптеген іс-шаралар атқарылуы тиіс елдер әлде жетіп артылады. Бұған уақыт керек. Десе де келесі жылы COVID-19 ғаламдық деңгейде төтенше жағдай тудыратын індет болудан қалады деп үміттенемін. Біріккен ұлттар ұйымының экономикалық және әлеметтік кеңесі Иранды әйелдердің жағдайы жөндегі комиссиядан шығарды. Шешімді ұйымның 29 елі жақтады. 8 мемлекет қарсы болды, 16 ел қалыс қалды. Енді Ислам Республикасы комиссия жұмыстарына 2026 жылға дейін қатыстырылмайды. Біріккен ұлттар ұйымы Тегеранды әйел адамдардың құқықтарын өрескел бұзып, билікке қарсы шерулерді қатал басып жатыр деп айыптап отыр. Иран шешімді заңсыз деп наразылығын білдірді. Ақштың Нью-Берия қаласында торнадо ойран салып, екі адам мерт болды. Тағы бірнеше тұрғын қиранды астында қалып жарақат алған. Сонда көптеген үйлер мен бір аурухана зақымданған. Штат бойынша 18 торнадо соққан. Соңғы екі күнде Ақштың батыс бөлігінде боран соғып, қалын қар жауды. Осыған байланысты жолдар мен мектептер жабылып, электр желілері үзілді. Мамандар су тасқыны жүруі мүмкін деп ескертіп жатыр. Бірінші кезекте ерекше тоқталып айтқым келетіні, біздің адамдар өте төзімді қайсар жандар. Қандай қиындық болса да мойымай, төтеп беруге дайын. Өзім біраз тұрғынмен тілдестім. Үйі толық қирап қалса да сыр бермей жүр. Біз зардап шеккен адамдардың бәріне көмектесеміз. Қайырымдылық ұйымдары да қол ұшын беріп жатыр. Хабарымызды жалғастырамыз. Италияда экобелсенділер тағы ереуілдетіп жатыр. Олары Венеция қаласындағы ірі көпірді жауып тастады. Наразылық шараны ұйымдастырғандар соңғы ұрпақ атты қозғалыстың мүшелері. Оларды тәртіп сақшылары таратты. Бұған дейін экобелсенділер Миландағы Ла Скала опера театрының қабырғаларына бояу шашып, тәртіпсіздіктерге бой берген еді. Ұлыбританияда денсаулық сақтау, қоғамдық көлік, байланыс және өзге де саланың қызметкерлері көшеге шығып жатыр. Олар жалақының өсуін және еңбек шарттарын қайта қарауды талап етуде. Биліктегілер болса, наразы топтың талаптарын қанағаттандырғысы жоқ. Тұманды Альбиондағы тілшіміз Ғалымжан Қараманұлы тарқатып айтып берсін. Желтоқсан Ұлыбритания үшін ереуілдер айына айналды. Жұмысшылар бірінен соң бірі инфляцияға сәйкес жалақы көлемін көтеруді талап етуде. Белсенділердің алдыңғы қатарында байланыс қызметкерлері кәсіподағының мүшелері. Олар 7 айдан бері жұмыс берушімен бір мәмілеге келе алмай әлек. Сондықтан пошташылар желтоқсан айында 6 күн жұмысқа шықпауға уағдаласты. Хаттар мен онлайн тапсырыстар уақытында жеткізілмей, компания шығынға батып жатыр. Қазан айында 200 миллион стерлинг фунтынан айырылған мекеме енді келер жылы 10 мың адамды қысқартамыз деп қатуланып отыр. Ортақ ымыраға келудің орнына агрессия сол саясат ұстанған компаниядан көңіліміз қалды.
115 мың пошташы пандемия кезінде ерлікпен парапар еңбек етіп, басшылар мен акционерлерге миллиондаған пайда келді. Біз еңбек ақыны көтеріп, мәжбүрлі түрде жұмыстан шығармауды талап етеміз. Өмір сүру деңгейінің төмендегеніне наразылардың қатарында ақ халаттылар да бар. Медицина қызметінің 106 жылдық тарихында медбикелер бірінші рет көшеге шықпақшы. Оларға шекара офицерлері, төлқұжат үстелінің және автомобиль жолдарымен айналысатын мемлекеттік мекеменің қызметкерлері де қосылуға уәде беріп отыр. Автобус және метро жүргізушілері, темір жолшылар да қалыс қалмақ емес. Салдарынан науқастарға ем-дом көрсетілмей, жолаушылар діттеген жеріне жете алмай қиналады. Биліктегілер жағдай ушыға беретін болса, көмекке әскерилерді шақырмақшы. Біз бірнеше жыл бұрын құрылған мамандандырылған топты жұмылдырамыз. Ереуілдердің салдарын азайту үшін төтенше жағдайлар жоспарын әзірледік. Әскерилер, шекара офицерлерінің және денсаулық сақтау қызметкерлерінің орнына жұмыс істейді. Елдегі қымбатшылық деңгейі 41 жылдық рекордты жаңартып, қазан айында 11,1%-ке жетті. Бірақ жұмыс берушілер жалақыны 3%-ке ғана көтеруге келісіп отыр. Үкімет бірнеше рет ереуілдерді тоқтатуға шақырды. Себебі оның соңы жақсылыққа әкелмейді. Наразы топтардың талаптары қанағаттандырылғанның өзінде инфляция одан әрі күшейе түседі, дейді биліктегілер. Ғалымжан Қарманұлы, Ұлыбритания, Лондон, арнайы хабар 24 үшін. Жаңа жылдан бастап Испанияның Валенсия қаласында 4 күндік, яғни 32 сағаттық жұмыс аптасы енгізілуі мүмкін. Бұл туралы қала мэриясы мәлімдеді. Мұндай ұсынысты Испанияның министрлер кабинеті де құптап отыр. Алайда жаңа тәртіп жалақыға әсер етпеуі тиіс. Валенсиядан меншікті тілшіміз сөз алады. Испанияда инфляцияның өсімі жалғасып жатыр. Ұлттық статистика институтының мәліметі бойынша жылдық инфляция 10,18% болды. Осыған байланысты ел үкіметі қазан айында елдегі кәсіподақ құрылымдарына мемлекеттік қызметкерлердің жұмыс аптасын 35 сағатқа дейін қысқартуды ұсынған еді. Жаңа жылдықты алғашқылардың бірі болып Валенсия қаласы енгізбек. Жаңа жылдан бастап мұнда жұмыс аптасы 35 емес 32 сағат болады. Испанияда 20 жылдан бері жанұямыз бен тұрамыз. Бір байқағаным, жергілікті халық демалысы жақсы көреді. Маньяна, яғни ертең деп, аударылатын испан сөзі ең танымал. Мұнда қала күнінен бастап мемлекеттік мейрамдар өте көп. Сәуірде Валенсияда қасиетті жұма, Пасха, Сен-Висенте деп тізіліп кете беретін 5 мереке тойланады екен. Қайта-қайта үзіліс алмас үшін мэрия осындай ұсыныс тастады. Айлыққа әсер етпесе қарсылық жоқ. Жұмыс аптасының қысқаруына бір жағынан туристердің қалың нөпірі әсер еткен Испания ұлттық туризм институтының мәліметі бойынша 2022 жылдың 10 айында елге сырттан 63 миллион саяхатшы келген екен. Бұл өткен жылмен салыстырғанда 154%-ке артық. Туристер Испания экономикасына 76 миллион 433 мың евродан артық қаражат әкелген. Бұл да өткен жылмен салыстырғанда 180%-ке көп. 800 мыңдай тұрғыны бар Валенсия қаласы да Мадрид мен Барселонадан кейін туристер ең көп қатынайтын үштікке еніп отыр. Саяхатшылардың 85% дәл осы шаһарларды таңдайды. Жергілікті халықтың бір тобы туристерден қаржыса, Оскар Тарау сияқты шағын кәсіп иесі қонақтың көп болғаны жақсы дейді. Бізге демалыс қайдан? Сұраныс болса бас көтермей жұмыс істеуге дайынмын. Мемлекеттік қызметтің адамдары көп демалады. Мерекеден мереке, маған артық демалыс керек емес. Испания үкіметі кәсіподақ құрылымдарына мемлекеттік қызметкерлердің жұмыс аптасын қысқартқанымен жалақыны 3,5%-ға көтеруді қарастыру қажеттігін ескертті. Өйткені негізгі азық-түлік тауарларының құны жарты жылда орташа есеппен 20, ал электр энергиясының құны 50%-ке қымбаттаған. Аида Қыдырбай, хабар 24, Испаниядан. Биылғы жылдың 3-ші 90-да елімізде кедейлік деңгейі 5,13%-ке жетті. Ал Дүниежүзілік банктің мәліметінше қазақстандықтардың 15%-нің жалақысы мардымсыз. Бұл ретте елімізде халықтың табысын арттыру бағдарламасы іске қосылғанын атап өту керек. Осы орайда келер жылы кей мамандықтардың айлығы 20-30%-ке көтеріледі. Толық ақпаратты бағыт-баға майдарынан біле аласыздар. Армысыздар, студияда Ербол Азамбек, экономика және қаржы әлеміндегі басты жаңалықтар туралы алдағы 5 минутта. Алдағы жылы киім бағасы қымбаттайды. Әлемдік сарапшылар осылай деп отыр. Мұның себебі неде? Шығармашылық тоқырау ма, әлде инфляцияның әсері ме? Бұл туралы толығырақ отандық дизайнер, кәсіпкер Жанат Бақыттан білсек. Биыл мынандай қымбат киімдер өтуі саябырсып қалды. Алайда
қол жетімді киімдер сол бұрынғыша саудада. Және мен ойлайым, егер заман ағыма осылай бола беретін болса, өте қымбат киім тігетін әлемдік брендтер мүлдем жабылуы мүмкін, немесе бағаны түсіруі керек. Басқа ешқандай таңдау жоқ бұл жерде. Одан кейін құндылықтардың ауысып жатқанын ескеру керек. Айта кететіні, жуырда McKinsey консалтингтік компаниясы мен The Business of Fashion тәуелсіз басылымы әлемдік сән нарығының жағдайы туралы есебін жариялады. Талдауға сүйенсек, көрсеткіштер күрт төмендеген. Бұл үдеріс алдағы жылда жалғасуы мүмкін. Сән индустриясындағы ірі компаниялар атаған негізгі тәуекелдер тізімінде инфляция, геосаяси тұрақсыздық, жеткізу тізбегінің бұзылуы, энергия бағасының күрт өсуі сынды бірқатар факторлар бар. Жеке тұлғалардың банкроттығы туралы заң қабылданса, несие алу қиындай түсуі мүмкін. Сарапшылар бұл өзгерістің соңы қарыз алушыларға қойылатын талаптардың күшейіп, несие бойынша пайыздық мөлшерлеменің өсуіне ықпал етеді деп есептейді. Бұл туралы толығырақ экономист Нұржан Зиябековтен білейік. Ұлттық банк агенттік финансовый надзор бүкіл несие саясаты банкілердің несие саясатын өзгерді. Базовая ставка 16% дей ма? Енді 16%-тен жоғары болады біздің халыққа беретін несиелер. Коммерческий банктер енді. И так та мысалы, қазір несие саясаты мына халқымызға өте ауыр тиіп жатыр. Негізінен 56%-тен мысалы кейбір банктер несие береді. Ұлттық банктің соңғы мәліметтері бойынша елімізде кешіктіріліп өтелетін несиелер көлемі 500 миллиард теңгеге жуықтады. Кей қазақстандықтар қарызын төлеу үшін қайта несие алуға мәжбүр. Сондықтан мемлекет басшысы жеке тұлғалардың банкроттығы туралы заңды жыл соңына дейін қабылдау тапсырды. Заңды тұлғалардың доллардағы депозиттері өсті. Шілдеде көрсеткіш 37% болса, бүгінде ол 39.3%-ға жеткен. Ал жеке тұлғалардың доллармен жинақтары керісінше 33%-дан 30%-ға төмендеген. Жинақтардың сомасына келсек, жеке тұлғалардың 57.7%-ның шоттарында 50 миллионнан 500 миллион теңгеге дейінгі қаржы бар. 12.6%-ында 1 миллионнан 3 миллион теңгеге дейінгі сома жинақталған. Айта кететіні, қазақстандықтар жинақтарын теңгемен сақтауды жөн көреді. Себебі ұлттық валютадағы депозиттердің сияқы пайызы жоғары. ОПЕК елдері қарашада мұнай өндіру көлемін қысқартты. Көрсеткіш тәулігіне 744 мың баррелді құрайды. Ал ОПЕК плюс келісіміне қатысушы елдердің жалпы өндірісі тәулігіне 683 мың баррелге дейін төмендеді. Осылайша мәміле бойынша жоспар 0,194 миллион баррелге дейін орындалмады. Міндеттемелер аясында Сауд Арабиясы, Біріккен Араб Әмірліктері, Ирак, Кувейт өндірісті азайтса, Ангола, Конго, Нигерия өндіріс жоспарын орындаған жоқ. 2027 жылға дейін республикалық жолдардың барлығына интернет тартылады. Бұл туралы үкімет отырысында цифрлық даму, инновациялар және аэроғарыш өнеркәсібі министрі Бағдат Мусин айтты. Статистикаға сүйенсек, бүгінде 3G технологиясы бойынша интернетпен 3 мыңнан астам. 4G бойынша 1628 елді мекен қамтылған. Ал 5G мүлдем жоқ. 2027 жылға дейін 5G технологиясымен Астана, Алматы және Шымкентті 75%-ға қамту, ал облыс орталықтарын 60% қамту жоспарланған. Қазақстан сыртқы саудада тағы бір рекорд жаңартты. Бұл жолы көрсеткіш көлік импортына қатысты. 2022 жылдың қазанында республикаға келінген автомобильдердің жалпы құны 209,3 миллион долларды құрады. Бұл 2016 жылдан бергі ең жоғары көрсеткіш. 42 айымен салыстырғанда бұл сома 22,8 миллион долларға артқан. Биылғы жылдың 3-ші 90-да елімізде кедейлік деңгейі 5,3%-ды құрады. 5 және одан да көп адамнан тұратын отбасылар арасындағы кедейлік деңгейі 9,3%-ға жетті. Бұл жалпы кедейлік деңгейінен 2 есе жоғары. Ал Дүниежүзілік банктің бағалауынша Қазақстан азаматтарының 15%-ның жалақысы мардымсыз. Бұл ретте елімізде халықтың табысын арттыру бағдарламасы іске қосылғанын атап өту керек. Соған сәйкес алдағы жылы кей мамандардың айлығы 20-30%-ға көтеріледі. Назарларыңызға валюта бағамын ұсынамыз. Бүгінге осы, бізбен бірге экономика және қаржы саласындағы басты жаңалықтарды біліп табысты болыңыз.
Павлодарда еліктің лағы құтқарылды. Оны Ертіс өзеніне балғаулауға барған балықшылар тауып алып, бірден орманшыларға хабар беріпті. Табиғат жанашырлары жабайы жануарды ветеринарлық клиникаға апарып тексергеннен кейін түс тағыны Павлодар ауылындағы шағын зообаққа орналастырған. Айта кеткен жөн, облыс бойынша сібір еліктері біртіндеп көбейіп келеді. Қазір олардың саны 500-ге жақындап қалды, дейді мамандар. Алматылық Қарлығаш Омарова 2 жылдан бері қой жүнінен қалпақ жасаумен айналысып келеді. Кәсіптің бұл түрімен Ақшқа саяхаты кезінде сол жақтағы шеберханалардың бірінде танысыпты. Бала күнінде әжесімен бірге жүн түтіп жебі ерген Қарлығаш америкалық шебердің бұл кәсібіне қатты қызығыпты. Ковид кезінде негізгі жұмысы тоқтап қалған ол осы істі бастауға бел буады. Толығырақ тілші материалында. Осындай жүннен жасалған қалпаққа біз крахмалы клейін жағамыз. Клейді жағып болған соң айландырып, толықтай сіңіреміз. Қарлығаштың алғашқы мамандығы мейрамхана менеджер екен. Ковидке байланысты шектеулер енгізілген соң ол саладан табыс табу қиындай түсет. Енді не істесем деген сұрақ туады. Бірден Ақштағы қалпақ жасайтын шебер есіне түсет. Интернет арқылы зерттеу жасайды. Оның үстіне әжалдың көрген қарлығаш үшін жүн түту, киізбен жұмыс істеу деген бала күннен танысады. Осылайша бизнесті бастап кетеді. Осы істі бастаған кезінде мен көбінесе әйелдерге жасаймын деп ойлаған болатынмын, бірақ та қалай бастадым, солай маған еркектерден запрос көп келе бастады. Мен өзім оған таңғалып қалдым да, сосын ерлерге арналған модельдер линиясын өсіре бастадым. Қазір жүннен жасалған қалпақтың 20-ға жуық түрін істейді. Әркім өз дене бітіміне болмысына сай эксклюзивті тапсырыс бере алады. Шеберхананың фабрикалардан бір артықшылығы осы, дейді Қарлығаш. Бір өкініштісі шикізат шетелден келеді. Шикізатын шетелден заказ береміз, бірақ біздің жоспарымызда осы шикізатты елімізде өндіру жоспары бар. Себебі бізде қойдың жүнімен ешқандай да проблема жоқ. Сондықтан біз ойлаймыз, біздің алға қойған жоспарымыз жүзеге асады деп. Қарлығаш көмекшісі екеуі сабаннан да бас киімдер жасайды. Негізгі тапсырыс берушілер жастар. Интернет арқылы шетелдіктерді алып тұрады екен. Оның еңбектерін әншілердің клиптерінен, сән апталықтары мен журнал беттерінен көруге болады. Шебер болашақта кейбір модельдердің өндірісін автоматтандыруды да жоспарлап отыр. Ұлан Нарынбек, Әбен Нарынбаев, Хабар 24, Алматыдан. Елімізде шахматтан әлем чемпионаты өтеді. Жарыс 1990-ның 25-і күні басталып, 6 күнге жалғасады. Оған 50 мемлекеттен 300-ге жоқ спортшы қатысады деп күтілуде. Бұл туралы мәдениет және спорт вице-министрі Серік Жарасбаев брифинг кезінде айтты. Чемпионаттың жүлде қоры 1 миллион доллар. Іс-шара Балуан Шолақ спорт және мәдениет сарайында ұйымдастырылады. Қазір қазақстандық спортшылар Біріккен Араб Әмірліктерінде жаттығып жатыр. Бұл Қазақстан үшін өте үлкен мереке болып жатыр. Бұрын соңды мұндай көп ауқымды жарыс өткізбеген едік. 2019 жылы командалық әлем біріншілігін өткізген болатынбыз Астанада, бірақ ол жерде 100 адам қатысқан болатын. Бұл жарыс одан да үлкен, ауқымды және қиын жарыс болып жатыр. Дайындық өте жақсы. Әзірге айтарымыз осы, басқа ақпаратқа арнаға қосулы болсын.